жігіттер қыздар, барлықтарыңызға сәлем. Сіздермен бірге мен, Князев Ақжол. Бүгін біз сіздермен арифметика прогрессияның еніші мүшесінің қосындысы, то есть Рустемовадағы бірінші блокты шығаратын боламыз осы арифметика прогрессияға арналған. Олай болса, бастайық. Ну, теорияны сіздер басқа видеодан да қарадыңыздар деп ойлайын, 60-шы сабақтағы теорияны міндетті түрде қарап алыңыздар. Енді бүгін бірінші сразу практикасынан бастаймыз. Егер A4 дейді, A4 тең минус 3 болса, D тең 5 болса, 47-ге тең дейді. 47-ге тең арифметика прогрессия мүшесінің нөмірі. Значит, какой-то бір n-ші мүше ол 47-ге тең деп айтқысы деп тұр. Соның нөмірін тауып берші дейді маған. Хорошо. Жалпы негізі an-ды ашсақ, ол A1 қосу n минус 1d. Бірақ бізде логика мынадай. Бірге n минус 1-ді қоссақ егер, бірге қосамыз n минус 1-ді, бірлер жойылады, сонда n-ді береді ғой, то есть мына санды береді. Мысалы, мен an дегенді не только через A1, просто A4 берген ғой, демек A4-пен ашсам болады дейді. N минус 4 деймін ондай ол жағдайда уже. Өйткені мында 4 пен мына минус 4 жойылады да, n-нің өзі қалмай ма тоже. Қараңыздар. 4-ке қосамыз n минус 4-ті, 4-тері жойылады да, n-нің өзі қалады. Вот. Значит, an-нің орнына 47-ні қоямын. 47 тең, A4-тің орнына минус 3, өйткені бұлар менде бар ғой, мен минус 3 пен 47-ні қойдым. Қосылған n минус 4 темінде d-ның орнына 5-ті қоямын. Минус 3 былай барады, плюс 3 50 болады. n минус 4 и 5. 5 пен 50-ді қысқартсақ 10 қалмай ма? N минус 4. Нешеден 4 азайтсақ 10 қалады? 14-тен болады. N тең 14 дұрыс шықты. Егер A6 тең 23 дейді, A6 тең 23-ке, A11 тең 48-ге болса, бірінші мүшені тап дейді. Вот. Мында да екі мүшесін берсе, олардан жүйе жасаймыз дейді. Жүйе жасаймыз. Мына үлкенін кішісіне келтіреміз болатын әке. Кішісі 6 ғой, значит, A11 дегенді через A6 ашам. A6 қосу 5-ті болады. Өйткені 6-ға 5 тоса 11 емес па? A6 қосу 5-ті. То есть, мен A11 дегенді мен A6 қосу 5-ті деп аштым. A6-ның орнына 23-ті қойсақ болады ғой. 23 қосу 5-ті. Тең 48. 5-ті тең 25 болады. Өйткені 23-ті байлықтырамын ғой. D тең 5. Енді қараңыздар, A1-ді сұрап тұр. A1. Менде мында A6 бар ғой. Кішкентаймен ашсақ тоже. A6-дан 5-ті азайтсам егер. Өйткені A6-дан 5-ті азайтсақ 1 дүрмей ма? A6 минус 5-ті деп жасақ болады. A6-ның орнына 23, D-ның орнына 5. Сонда 5-5-ің 25 болады. Минус 25. Ол минус 2. Арифметика прогрессияда 10 мүше бар дейді. Жұп нөмірлері бар мүшелерінің қосындысы 25. Жұп нөмірлері бар деген сөз мынандай: A2, A4, A6, A8 и A10. Ну, 10 мүше деген соң 5 ақтал болған соң қолмен жаздым, а так негізі S-пен жазған дұрысырақ болады мында. Хорошо. Осылардың қосындысы 25 дейді. Ал тақ мүшелері деген сөз 1-ші, 3-ші, 5-ші, 7-ші және 9-ші. Олардың қосындысы 10 дейді. 7-ші мүшені тап дейді. Жүйе жасаймыз. Бірақ негізі бәрін A7 арқылы ашқанша лучше азайтып көрсек болады. Сонда мында A2-ден A1-ді азайтсақ нені береді негізі? A2 минус A1. Ол D-ны бермей ма? D деген мынау оң жақтағыдан сол жақтағы мүшені азайту керек. D-ны береді. A4-тен A3-ді азайтсақ тоже D-ны береді по идее. Мынау да D, мынау да D и мынау да D. 25-тен азайтсақ 15. Сонда D-дан нешеу бар мында? 5-еу бар. 5-ді тең 15-ке, D тең 3-ке. D-ны таптық. Енді давайте мына біріншісін бар ғой мінекей, мына біріншісін, а ойбай, бірінші деппін ғой, екіншісін, жетінші мүшені табу керек қой. Жетінші арқылы ашып тастасақ болады ғой. Мына A1 дегенді мен A7 минус 6D деп ашсам болады. Хорошо. A3 дегенді A7 минус 4D деп ашсам болады екен. 7-тен 4 тастасақ 3 қой. A5 дегенді A7 минус 2D деп тапсақ болады. A7 өзі тұра береді, A7. Енді A9 дегенді A7 плюс 2D деп ашсақ болады былай. Тең 10-ға. То есть, мына екінші теңдеудегінің барлығын мен A7 арқылы аштым.
сонда плюс 2d мен минус 2d кетіп қалады. A7-ден так 1, 2, 3, 4, 5, 5 A7. Потом мында минус 6-ды, минус 4-ды. Минус 6, минус 4, минус 10-ды. Тең болады 10-ға. 5 A7. Тең 10. Но минус 10-ды былай тұрсам, плюс 10-ды болмай ма? 10-ды. Дының оны неше қоям? Так, 5 A7. 10 плюс дының орнына 3-ті қоямыз. 3. 10-ді 3-ке 30, 30-ға 10, 40. 5 A7 тең 40-қа. 40-ты 5-ке бөлсек, A7 тең 8-ге. Вот. Әріптермен белгіленген арифметика прогрессияның мүшелерін табыңыздар дейді. Мынау нешінші орында тұр? Үшінші орында тұр ғой мынау. A3 тең 15-ке. Мынау нешінші жерде тұр? Алтыншыда тұр. 6 тең 33-ке. Дәл алдыңғы есеп сияқты. То есть біз үлкенді кішісі арқылы ашамыз. A3 қой кіші, значит, 6-ны через A3 ашам. A3 қосу 3-ді деп ашам. Тең 33. A3-тің орнына 15-ті кеп қойсақ болады. 15 плюс 3-ді тең 33. 3-ді тең. Но былай баратта 18. Я вроде. Д тең 6. Дыны таптық. Бізге A1 мен A7-ін табу керек. Қараңыздар. Д деген сөз это айрым ғой. Мысалы, 15-ке 6-ны қоссам 21. 21-ге тағы 6-ны қоссам 27. 6-ны қоссақ 33, 33-ке 6-ны қоссақ 39. Значит, A7 это 39. Маған мында A1 көбейту A7-ді сұрап тұрды. Көбейту A7-ніші. A7-нің орнына 39 жазам. Ал A1 деген, наоборот, 6-ны азайтсам. 9, 9-дан 6-ны жазам 3. 39, 3-ке көбейтеміз. 9, 117. Вот, жауапты алдық. Арифметика прогрессияның бірінші мүшесі 2-ге тең, ал екінші және үшінші мүшелерінің сәйкесінше тізбектес екі натуралы сандардың квадраттары дейді. Қараңыздар. Бірінші мүшесі 2-ге тең. Ал екінші және үшінші мүшелері тізбектес екі натуралы сандардың квадраттары. Мысалы, екінші мүшесі и үшінші мүшесі ол тізбектес екі сан дейді. Тізбектес деген қатар тұрған. Біреу n болса, келесі n плюс 1. Мысалы, 7, 8, 9 дегендер тізбектей. Мысалы, мен 7-ні n деп ойласам, 8 деген онда n плюс 1 ғой. 9 деген уже n плюс 2. Хорошо? Вот сондай логика да. Солардың квадраттары дейді бүйтіп. Квадрат қоямыз мында. Ойбай. Квадраттарына тең. Айырмасын тап дейді. То есть, d-ны сұрап тұр менен. Онда біз бітсек болады. Мына жерде жүйемен ашқанға қарағанда қасиетін қолдансақ болады. Хорошо? Қасиеті. Қасиеті деген не ол? Ортасында тұрған мүше, оның екі көршісін қосып, 2-ге бөлгенге тең. Мысалы, мына ортасында тұр A2 ғой. Ол оның екі көршісін қосады да 2-ге бөледі. Вот. A2-нің орнына n квадрат қойсам болады. A1-дің орнына 2 дейм. A3-тің орнына n плюс 1-дің квадраты дейм. Сонда айтып пропорция лақтырам. 2n квадрат тең 2 плюс n квадрат плюс 2n плюс 1. Мынаны байлақтырамыз. N квадрат. Мына 2n бергесе минус 2n. 2-ге бөлсек 3 минус 3. 3 деген 3 пен 1. 2 шығу үшін 3-тен 1 азайту керек. Бірақ мен 3-ті аламын. Өйткені натурал сан деді ғой. Мен мында минус 1-ді алсам, қайсы қараңыздар. Минус 1-ге 1-ді қосса 0 болады да. Бәрі де натурал болмай қалады ғой. Натурал сан болу үшін 3 болу керек. Сонда n-нің орнына 3-ті қоямын ғой. 3-тің квадрат ол 9. Ал айырмасы деген сөз A2-ден A1-ді азайту керек. То есть мына 9-дан A1 деген 2 ғой. Азайтамын 2-ні. То есть 7. Есеп шықты. Келесі. X квадрат минус 4X плюс A-ның шешімдері X1, X2 дейді. Помните, шешімдері деген ол мынандай еді ғой. X1, X2-ге жіктеуші едік біз былай. Ал минус 4 десе, плюс 4-ке теңестіреміз. То есть, екеуін қосқан кезде, біз жас қойсақ болады жа. X1 плюс X2 тең 4-ке деп. Ал басқа теңдеудікі қараңыздар. X квадрат минус 12X плюс B-ныкі. Так, X3, X4 деп ойласақ оларды. Онда минус 12 десе, қарама қарсақ, плюс 12 жауап шеттік қой. То есть, X3-ке X4-ті қосса, ол 12-ні береді екен. Бірақ мына X1, X2, X3, X4 дегендер прогрессия дейді. Значит, X1 емес, A1 деп алам. A1 қосу A2 тең 4-ке. A3 қосу A4 тең 12-ке.
вот осылай жазып алсақ болады. Хорошо, мына жердегі икстар мен аға айналдырдым бүйтіп. Енді мында ең кішкентай а бар ғой, бәрін а бір арқылы аштырсақ болады ғой. Қараңыздар, а бір а екі дегенді мен а бір плюс д деп ашам. Вот мына а екі это у нас а бір плюс д. Так а үш деген не ол? А үш деген а бір плюс екі д. А төрт деген а бір плюс үш д тең 12. Енді а бірге а бір достық үстінде екі а бір плюс д тең төртке. Так а бірге а бір достық, так екі а бір плюс бес д тең 12. Енді арифметикалықты азайтамыз жүйеде ағайын, всегда азайтамыз. Сонда екі а бірлерден құтыламыз да былай. Ддан бесін азайтсам минус төрт д, төрттен 12 азайтсам минус 8, д тең 2. Дны таптық, екіні әкеліп мына жерге қойсақ болады. Вот сонда екі а бір плюс екі тең төртке, екі а бір тең екіге, а бір тең бірге. Значит мынау бір болады, бірге кейін екіні қосып тастаймын ғой, плюс екі үш болады, үшке екіні қоссам бес, мынау жеті. Енді а мен бның көбейтіндісін тап деп тұр да. А мен бның көбейтіндісі, вообще аның көбейтіндісі деген это х бір мен х екінің көбейтіндісі ғой. Хорошо, а деген это х бір көбейту х екіге тең, ал б деген х үш көбейту х төртке тең. Вот осыларды өзара көбейт дейді да. Вот сонда х бір деген менде а бір ғой, бір болып тұр. Мына екіншісі үш, анау бес, мынау жеті, осылардың көбейтіндісі ғой. 105 болады. 15 жетіге өтсек 105. Өспелі арифметикалық прогрессияның екінші, төртінші және алтыншы мүшелерінің қосындысы 15 тең дейді. То есть екінші, төртінші и алтыншы мүшелерінің қосындысы 15 тең. Ал осы прогрессияның үшінші мен бесінші мүшелерінің квадраттарының қосындысы 58 тең дейді. Осы прогрессияның жетінші мүшесін тап дейді. Так бүйтеміз. Онда ең кішкентай қандай? А екі ғой. А екі арқылы ашайық бәрін. Так тең дейік та, а екіні қалдырамын. А төрт дегенді а екі плюс екі д деп жазамын. А алты дегенді а екі плюс төрт д деп жазамын. Хорошо, тең 15. А үш дегенді давайте кеттік, а екі плюс д. А үш деген а екі плюс д. А бес деген а екі плюс үш д тең 58. Вот сонда а екі а екі а екі үш а екі, екі дға төртін қоссақ алты д тең 15. Ал әйтеуір осыны ықшамдалсақ болады по идее, жүйе емес, осының өзін ықшамдап бәрін үшке бөліп тастайын. Бөлеміз үшке, а екі плюс алтын үшке бөлсек екі д, 15 үшке бөлсек бес. Отсюда а екіні тапсақ болады ғой. Так а екіні тапсақ это бес минус екі д болады. Содан кейін мына а екінің орнына қоямын ғой, бес минус екі д плюс д, осының квадраты қосылған. Бес минус екі д қосу үш д квадрат тең 58. Минус екі д плюс д, минус д қалады ғой. Мында минус екі д плюс үш д плюс д қалады ғой. Болды, осыны ашамыз. Ана а минус бның квадратын ашу керек қой. 25 минус екіге бесің 10 д плюс д квадрат. 25 плюс 10 д плюс д квадрат тең 58. Д квадратқа д квадрат қоссақ екі д квадрат. Минус 10 д плюс 10 д кетіп қалады. 25-ті былай лақтырсақ 25, 25-ке 8 қоссақ, так 30 қанша, 30 25-ке 50 болды. Нет, 50-ден 8 айтсақ 8 қалады, 8 қалады. Хорошо, мынаны өшірсақ 8 дейік келсек 4 қой, д квадрат тең 4, д тең плюс минус 2, плюс минус 2. Бірақ мында айтқанда өспелі деп айтқанда, өспелі деп айтса значит д-ны плюс 2-ні ғана аламын ғой мен. Отсюда плюс екіні ғана аламын, минус екіні алмаймын. Д-ны таптық, д-ны әкеліп мында қоямын. Бес минус екі көбейту екі төрт, значит бір. А екі де бір. Ал а жеті деген не? А жеті деген а екі плюс бес ді. А екінің орнына бір плюс
бес тиын да д-ның орнына екі. Екі бесің бізде қанша? Он. Сонда бір қосылған он это 11. Вот. Жауаппен сәйкес шықты. Олай болса келесі есепке де кетейік. Арифметика прогрессияның алғашқы үш мүшесінің қосындысы 30. Алғашқы үш мүшесі. Это А1, А2, А3 бізде. А1, А2 и А3. Сол 30-ға тең дейді. Ал осы прогрессияның бірінші және екінші мүшелерінің квадраттарының қосындысы вот. Квадраттарының және де квадрат, а, үшінші деді. А нет, екінші деп тұр, бірінші және екінші, ой. Бірінші және екінші мүшелерінің квадраттарының қосындысы 116. Егер 5-ші мүшесі 13-ке бүтіндей бөлінетін болса дейді. Значит, 13-ке есерлік бір сан ғой. Мынау екеуіне жүйе жасап көрейік. Вот. А1. А2-нің орнына А1 плюс Д дейм. А3-тің орнына А1 плюс 2 Д дейміз. Тең 30-ға. А1 квадрат. А2 дегеніміз бізде А1 плюс Д емес па? Квадраты тең 116-ға. Үстілерінен А1, А1, А1. 3 А1 болмай ма? Иә. 3 А1. Д-ға 2 Д-ні қоссақ 3 Д. Тең 30-ға. А, давайте осында ықшамдайық тоже. Жүйе емес пока. Ықшам алсақ болады. Үшке бөлейік бәрін тоже. Бөлейік үшке. Сонда А1 плюс Д тең болады 10-ға. А1 тең болады. Онда 10-нан азайтамын Д-ні. Сонда А1-дің орнына 10 минус Д деймін. Қосылған А1-дің орнына 10 минус Д плюс Д дейм. Тең 116. Так, мынаны 10 минус Д-нің квадраты, это у нас... А, давайте мынаны бүйтейік. 10 минус Д-нің квадраты. Так, 10-нің квадраты сонда 100 болады. Плюс 100. 116. 10 минус Д-нің квадраты тең болады. 100-ді байлақтырсақ 16 қалады. 10 минус Д тең болады плюс минус 4-ке. Давайте плюс 4-пен шығарайық бірінші. 6. А егер минус 4 болса 14. 10 әкеп енді мұны жиі қоямыз. Вот. Мысалы мен мұнда 6-ны қойсам да, допустим, 10 минус 6. Это 4 болады. Егер Д 6 болса, мынау 4 болды, А1. Бірінші мүшесі 4 екен. Потом, когда D тең 6 болған кезде. 4-ке 6 болсам 10. 10-ға 6 болсам 16. Потом 22. Бірақ бізге айтты да, 5-ші мүше так, мынау. 4, 1, 2, 3, 4. Енді қазір қараңыздар. 22-ке 6 болсақ 28. А 28 деген 13-ке бүтіндей бөлінбейді ғой. Мынандай шартта өтпей қалды да. Значит, мына 6 бола алмайды деген сөз. 14-ті алып қоясыздар ғой. 10 минус 14. Тең минус 4. Вот осыны алып қоямыз ғой жауапқа. Егер мен минус 4-ті алып осылай 10, 14-ті қоса берсем, онда 5-ші мүшесі бүтіндей бөлінеді деген сөз. Вот. Үш санның қосындысы 0,611 деп тұр екен. Значит, ол үш сан бізде бөлшек сан дегенді білдіреді. Өйткені андай периодтағы сан ғой еще мынау, иә? Окей. Ал арифметика прогрессия құрайтын оларға кері сандар. А, значит, арифметика прогрессия құрайтындары мынандай бүтін сандар болады, қараңыз мынандай. Мысалы, үш сан мынандай болады басында. 1 бөлу А1, 1 бөлу А2, 1 бөлу А3 деп ойлайық. Сол 0, 6, жақшаның ішінде 1-ге тең дейді. Кері сандарды құрайтын арифметика прогрессия мінекей. А1, А2, А3 дегендер оларға кері санды құрайды, олар 18-ге тең дейді. Хорошо? Вот, енді жүйе жасаймыз осыдан. Вот. Мына жерде А1-мен бәрін ашсақ. Қиналып қалатын сияқтымыз, иә, А1-мен бәрін ашсақ. Так, ойланайық чуть-чуть. Так. Давайте мынандай идея келіп тұр. Біз басында негізі үш санның қосындысы дейді ғой, иә? Үш санның қосындысы десе, давайте бітейін мен мынаны 18 деп алайық мынаны. Үш санның қосындысын 18. Ал керлерінің
А, ойбай, үш санның қосындысы 0, 6, 1. Оны айналдырайықшы, давайте 0, 6 жақшаның ішінде 1. Это бәрін жазамыз, 0, 6, 1. Азайтамыз жақшаға дейін 0, 6, бөлеміз 90-ға. Так, сонда 55 бөлі 90. Или олар 5-ке қысқарса, үш санның қосындысы 11 бөлі 18. А мында керілері 18 екен. Вот, мына арифметика прогрессия құрап тұр дейді да мына үшеуі. Орындарын ауыстырып көрдім да. Өйткені мен басында үш санның қосындысы это как а б с ның қосындысы. Вот, это 11 бөлі 18. Это мына санды айналдырдым просто. А олардың керілері вот 1 бөлі а, 1 бөлі б, 1 бөлі с деген. Ол 18 береді деп айтқысы келіп тұр да. Вот. Осыннан біз бір бөлі бұны қасиетімен қолданып көрсек те болады негізі. Бір бөлі. Давайте сөйтіп жазалайын мен кеттік. Мен бәрін өшіре тұрамын. Үш санның қосындысы десе а б с дейін. А плюс б плюс с тең 11 бөлі 18 дейік. Үш санның қосындысы мынаны бөлшекке айналдырғанда. А керілері 1 бөлі а, 1 бөлі б, 1 бөлі с это 18. Мынау бірақ арифметикалық прогрессияны құрайды дейді бұл а н ге тең. Демек арифметика прогрессияның қасиеті бар емес пе еді? Вообще 1 бөлі б деген ортасындағы мүше. Это екі шеткісін қосып 2-ге бөлгендегі тең емес па? Бопте бағана. И мынаны 2-ні былай лақтырып тастасақ. 2 бөлі б тең 1 бөлі а плюс 1 бөлі с. Значит, 1 бөлі а мен 1 бөлі с-ның қосындысын 2 бөлі б десек болады. Қараңыздар. 1 бөлі а мен 1 бөлі с-ның орнына 2 бөлі б қоямын ғой. И мында 1 бөлі б-ны жазып қоямын. Тең 18. Мынаны да б береміз. Сонда 3 бөлі б тең болады 18-ге, и б беремін мен оған. Сонда 18 б тең 3-ге, б тең 3 бөлі 18-ге, или 1 бөлінген 6-ға. Видите, мына жердегі б-ның орнында 1 бөлі 6 тұрып отыр. Сонымен қалған теңдеуді шығарсам болады ғой, қараңыздар. Не теңдеу қалды менде? Менде мынандай теңдеу қалды. Қараңыздар. Мында б-ның орнына 1 бөлі 6-ны қоямын. А плюс С тең болады. Сонда 11 бөлі 18'ден азайтам 1 бөлі 6'ны. Ну, то есть мына жерге 1 бөлі 6'ны подставить еттім де, потом оң жаққа лақтырдым деген мағына. Ал мына жерде 1 бөлі А қосылған 1 бөлі С тең болады. Мында B'ның орнына 6'тан 1 қойсам, 6 үстіне барады да 6 екі 12 болады екен. Осы екеуінен жасап шығарамыз ғой. Мынаған 3'ті берсем, 6, 3 бірің 3, 11'ден 3 тазайтсақ 8. 18 бөлі 8 деп жазсақ та болады екен ғой. А 18 бен 8 қысқарды 2-ге. 4 бөлі 9 дейміз ғой, бұны 2-ге қысқардық. 4 бөлі 9. Енді бұлар, помните, бұлардың кері сандары арифметика прогрессия құрайды деді, кері сандары. 4 бөлінген, ой бе, д жазып саған несі тағы. 4 бөлінген, 9 деу керек қой маған. Вот. Енді давайте бітейік просто. Мына астынан ортақ бөлімге келтіріп алайық. Мынаған с беремін, мынаған а беремін, мынаған а цны целиком беремін. Сонда с плюс а тең болады 12 а цға. Үстінен а тауып алсақ болады мысалы. А тапсақ это 4 бөлі 9 минус с. Сонда мына а-ның орнына қоямын. С қосылған 4 бөлі 9 минус с тең 12 деймін да а-ның орнына 4 бөлі 9 минус с көбейтілген с. Жойылады мыналар. Сонда 4 бөлі 9. Мына жазамыз. 4 бөлі 9 тең болады. Так, 12 мен 9 қысқарса мында 3, мында 4 қалмай ма? 4, 4-тің сонда 16 бөлі 3 с азайтылған 12 с квадрат. Ортақ бөлім 9 ғой. 3-ті береміз, мынаны 9 береміз. 2 9'ның 18, 108 с квадрат. Минус 6 үшін 18, 48 с плюс 4. 4-ке бөліп тастасақ болады ғой негізі. Сонда мынау 27 с квадрат минус 12 с плюс 1 тең 0-ге. 27-ні былай лақтырамыз. С квадрат минус 12 с плюс 27 тең 0-ге. 27 деген қай сандар? 9 бен 3 қой. 12-ге келу үшін плюс болу керек, бірақ 27 көбейтті ма? 27-ге бөлем. 27-ге бөлеміз.
Сонда мынау бізде 3-тен 1, С1 тең 3-тен 1, или С2 тең 9-дан 1 болады. Хорошо. Вот, мында С-ның орнына 9-дан 1 болады. Өйткені мен 3-тен 1-ді әкеп қойсам, мында кеммер болып қалуы мүмкін да енді. Хорошо. С-ны таптым. 9-дан 1 екен. 9-дан 1-ді әкеп мында қоямын ғой. Сонда 4 бөлі 9-дан азайтам 9-дан 1-ді. Сонда 9-дан 3, 9-бен 3 шықса да 3-тен 1. Значит, мына жерге 3-тен 1 келді. Вот. Дұрыс. Сонда 3-тен 1, 6-дан 1 және 9-дан 1 деген сандар шықты. Кеммелі арифметика прогрессияның екінші және үшінші мүшелерінің көбейтіндісі дейді. А2 көбейту А3 тең 21-ге. Вот. Ал осы прогрессияның алғашқы 7 мүшесін қосыңыз. 7 мүшесін қосыңыз деген S7. 5-ші мүшесін анықта дейді. Онда S7-ні ашып алсақ болады ғой негізі. S7 дегеніміз 2A1 қосу 6D 7-тен 1 газ бөлі 2 көбейту 7 деген форма, иә? А2-ні А2-ні через А1 ма или 2А1? Или А2 арқылы А2 арқылы қалдыра берейік деп айтып кеттік. А2 А3 дегенде А2 плюс Д деймін. Вот, мында 7 мен 7 кетеді. Мына 2-ні лақтырамын. Сонда қараңыздар. 2А1 плюс 6Д тең болады минус 2-ге. Өйткені мына 2-ні пропорцияны лақтырдым ғой оң жаққа көбейтінді қылып. Вот. Енді 2-ге бөліп тастайық бәрін. А1 плюс 3Д тең болады минус 1-ге. Бәрін 2-ге бөлдік. А1 плюс 3Д ол А4-ті бермейді ғой, иә негізі. А4-ті береді. Давайте А4 тең минус 1 деп жазайын да. Мыналарды А4 арқылы ашып салайын да лучше. Мына екеуі бар ғой. А4 арқылы ашып салайын ба? А2 деген это А2 деген бұл бізде А4 минус 2D. Ал А3 деген А4 минус D. Вот. А4 түріне минус 1-лерді қоямыз кеттік. Давайте мына жаққа шығарайық. Минус 1 азайту 2D. А4 түріне минус 1 алуды тең 21. Жақсы шашамыз. Минус 1-ді минус 1-ге өтемін. 1 плюс D плюс 2D плюс 2D квадрат. 2D квадрат. D-ға 2D-ні қоссақ бізде 3D 21 береді да 1-ден азайтылып минус 20 қалады. Так. 22-ге өтейік. 22-ге өтсек қанша? 40. А 40 бізде қай сандардың 4 пен 10 ғой негізі. А ой, 4 пен емес. Келмейді ғой 4 пен 10. 3-ке келмейді. 5 пен 8 ғой. Вот. Плюс 3 десе минус 3. А минус 3 үшін минус 8 плюс 5 болу керек. 2-ні көбейттік пе, енді 2-ге бөлеміз. Вот былай. Бірақ кеммел деп тұр ғой. Видите, кеммелі. Кеммел десе мен мына минусты аламын. Минус 4-ті аламын. Мынаны алмаймын, мына өспелі болып кетеді. 5 тікке өлсе 2,5. Плюс сан болса өспелі, минус сан болса кеммелі. 5-ші мүше. 5-ші мүше деген сөз А4 плюс D емес па негізі? А4-тің орнына минус 1-ді аламын. Қосылған D-ның орнына минус 4. Минус 5. Жауапты алдық. Арифметикалық прогрессия құрайтын 3 санның қосындысы 111. Екінші сан біріншіден 5 есе артық дейді. Бізік. 3 саны арифметикалық прогрессия А1, А2, А3. Олар 111-ге тең дейді. Ал мында екінші сан дейді. Біріншіден 5 есе артық. Вот. Осы әкеп орнына қойсып көрсек болды. А1. А2-нің орнына мынаны қоямын. А1, 5 А1 деп қоямын. Ал А3-тің орнына... А3 дегенің ол А2 плюс D ғой. А2 дегеніміз ол А1-ге... Мына айтады, А3-ті тоже А1-ге ашсақ. А1 плюс 2D деп. А1, 6А1, 1А1, 7А1 плюс 2D тең болады 111-ге. Астында алады тоже А1-ге ашсақ. А2 деген ол А1 плюс D емес па? Мында 5А1. А1-ді былай лақтырамын, сонда D тең 4А1. Вместо D 4А1 деп қойсақ болады екен. Кеттік мына жерге D-ның орнына 4А1 қоямын. 7А1 қосылған 2 деймін да, D-ның орнына 4А1 қоямыз. 111. 8, 8, 7-ні қоссақ 15А1 тең болады 111.
А1 тең калькуляторды ашып 111-ді 15-ке бөліп көрейік, кеттік көрейік. Так, 111 бөлінген 15. 7.4. Я дұрыс жауаппен шықты. 7.4. Прогрессия берілген А1-ді тап дейді. Кеттік онда бәрін А1 арқылы ашып сияқты. А2 деген қалай ашылады? А2 деген это А1 плюс Д. А5 деген қалай ашылады? А1 плюс 4-ті. А3 деген А1 плюс 2-ді ғой негізі. Бірақ алдында, жашаң алдында минус тұр ғой енді. Ортада минус тоже болады. Өшемізді минус береміз қазір. Тең болады 10-ға. А6-ның орнына А1 плюс 5-ті дейміз. Тең 17. Сонда мында А1 мен А1 жойылады. Үстінде не болады? Так. Үстінде бір А1 қалады. Д-ға 4, Д-ны 5-ті, 5-тен 2-ні алсақ 3-ті қалады. Тең 10-ға. Так, А1-ге А1-ді қоссақ 2 А1 плюс 5-ті тең 17-ге. Давайте мына үстін 2-ге көйтсең. Сонда 2 А1 плюс 6-ді тең болады 20-ға. Астында 2 А1 плюс 5-ді тең 17-ге. Азайтамыз екеуін. 2 А1-лерді кетеді, сонда 6-дан 5-ті азайтсақ Д-ға қалады. 3-ді тең 3 екен. Д-ны аламын да мына жерге қояйын кеттік. А1 қосылған 3 көбейту 3 тең 10-ға. А1 тең 10 минус 9-ға. А1 тең 1-ге. Вот жауап шықты. А7 минус А3 тең 8 депті. Орнынан ашайық бәрін. Ең кішкентай А2 ғой. А2-ін. Бізге А1 керек дейді. Ну давай А2-мен ашайық пока. А7-нің орнына А2 плюс 5-ті дейм. Это мен мына А7-ні аштым. Азайту А3-ті азайтам. Ашам то есть. А3 дегеніміз ол бізде А2 плюс 2 негізі А3 деген. Бірақ ортаға минус қой екен, жақшаң ала минус тұр. Аша. Вот, мында А2, А7-нің орнына А2 плюс 5-ті. Тең 75. Сонда үстіне А2-лер жойылады. 5-ден дұныз етсақ, 4-ді тең 8-ге, отсюда ді тең 2-ге. Сонып, мұнда қойсық болды дұның орнына. А2, А2 плюс 5 көйту 2 тең 75. Осы сенде шарам ғой, А2-ні әке өтем. А2-нің квадраты. Но 10 ғой. А2-ні 10 өтем. 10, А2, 75-ті бері әкелейін. Минус 75 тең 0-ге. 75 деген қайсандар? 75 деген 25 пен 3, 10. 10-ға келетінде, е? 15 пен 5 қойым. Е, минус 10, значит, минус 15 и 5. Мүшелері 10 деп айтқанда, видите, значит, мен плюс 5-ті аламын уже. Вот. А2 5 екен, Д 2 екен. Значит, мен А1 деген, ол А2 минус Д емес па? Сонда А2-нің орнына 5, азайту, Д-нің орнына 2-ні қоямын ғой. Сонда 3. Сонда А1-дің орнына қазімді 3 қоямын екен. Ал Д-нің орнына 2 қоямын. 2 көйтілген А1-дің орнына 3. 6 минус 6, 0 ғой. 14. А3 көбейту А4 тең 80 депті. Мұнда ең кішкентай А2 ғой, А2-мен ашық бәрін. А3 деген А2 плюс Д-ға тең. А4 деген, это А2 плюс 2D-ға тең. 80. Так, А2-ні көшірем. А5 деген, это А2 плюс 3D-ға тең. Тұбыр ана тең деуді бәрін просто А2-мен аштық. Хорошо. Астынан пропорциясы жүрсік болды ол бұлай. Сонда 2 А2 плюс 2 үшін 6D тең болады А2-ке. А2-ні бері кесек А2 тең болады. А2 тең болады. 6-ын бұлай апарам, минус 6-дыға. Значит, А2-нің орны минус 6-ды қоям ол мұнда. А2-нің орны минус 6-ды плюс Д. Мұнда А2-нің орны минус 6-ды қоям тош. Минус 6-ды плюс 2-ді тең 80-ге. Минус 6-дыға дын осысық минус 5-ді. Мұнау бізе минус 4-ді қалады. Тең 80-ге. Минус-минус плюс қой.
төрт бесімізде 20 д квадрат тең 80-ге. Так, 4-ке д тең 2-ке. Вот. Ну, плюс-минус 2 деп ойлаймыз. Өйткені ешнәрсе айтпаған, онда оң теріс айтпаған, плюс-минус 2. Ал енді қарайық. Плюс 2-ні әкеп қоямын бірінші. Ашы? То есть, д тең 2 болған кезде, а 2 тең, мына минус 6 көбейту 2. 6 екі уже 12 болады екен. Ашы? Енді қарайық. Онда а 2 12 болса, значит, а 1-ің. Ол 10 деген сөз өйткені 10, потом 12, 14 деп кете береді. 10, потом а 2 12, а 3 14 деп кете береді. Ашы, сонда модулі 10-нан аспайтын еті бір мүше бар екен. Когда плюс 2 болса. Енді дының орнына минус 2 қояйық. Ашы? Онда а 2 тең болады. Минус 6-ны минус 2-ге өтем. Онда 6, 2... А, да, үлкен нөлден деп тұр екен, ол үлкен нөл. Онда мен мында осынан алу керек болмын, кіші дегенді алмау керек болмын мен үш. Вот, на, кіші минус 2 дегенді алмау керекпін. Онда мына минус 4 деп сайым ғой, д 2 кетем ғой. Вот. Модульдері оның аспайтын қанша мүше бар. Қалай ол 11 шыққан? Негізімен де абыр ғана 10 ғой. То есть оның аспайтын. Біреу 10 емес па негізі. Прогрессиясы берілген, да оң сан. А, минус 6-ны. Минус 6-ны 2-ге өтсе, минус 12 болды. Мен минус қоймаппын ғой, мен көп кеттім мында. Мен 20 қате екен менде чуть-чуть. Ана еще тұрайық пока бүйтіп. Енді қараңыздар, мына жерде 2-ні қойсақ, минус 12 емес пе? Иә. А 2 минус 12. Ал А1 деген неге тең? А1 деген А2 минус D-ға тең ғой. Минус 12 минус D. D-ның орнына 2-ні қоямын. Сонда минус 14. Сонда мен прогрессия мынандай болады. Минус 14. Минус 12. Минус 10. Потом минус 8. Минус 6. Деп кете береді. И сөйтіп там оң сандарға шейін барады. Ашу. А бірақ бұны каждыйын жазып отқанша лучше модульдері 10-нан аспайтын дейді. Какой-то бір айын бар деп ойла, қарамында. Айын бар деп ойла, мынандай. Который оның модулі 10-нан аспайтын. Кішіне тең 10. Хорошо. Айынның орнына а1 плюс n минус 1-ді қоямын қазір. N-ді тауып аламын сөйтіп. Кішіне тең 10-нан. Значит, а1-дің орнына мен мынаны қоямын ба минус 14-ті. Сонда минус 14. Бірінші тәуде плюс пен ашайық мынаны. N минус 1 D-ның орнына 2 қоямын, кішіне тең 10-нан. N минус 1 2 кішіне тең 24-тен. N минус 1 кішіне тең 12-ден. N кішіне тең 12-ден. Минус 1 байлатта плюс 1 13-тен. 13-тен кішіне тең болып тұрды. 13-тен кіші қандай бүтін сан бар? 13-тің өзі болып тұр, байеди. 13-тен кіші. Анда жазам бейтіп, 13-тен кіші деп, то есть түзу салам да. Мен жерде 13 бар деп ойлайтын, содан кішілер дейік бұл. Енді мен мұнда плюс 10-мен шығардым ғой, енді қазір оң жаққа минус 10 беріп тағы бір рет шығару керек қой. Қараңыздар. Мына ортасына жазып тастайық оны, осы жерге. Минус 14 плюс n минус 1 2 деймін да. Онда мына таңба ауысады. Үлкеніне тең минус 10-нан демеймін ба? Сонда 2 n минус 1 үлкеніне тең мына минус 14 бар 14 4 қалады. N минус 1 үлкеніне тең 2-ден, n үлкеніне тең 3-тен. Түзу саламда мына жақта 3-тен үлкендерді боямын. И сонда екі рет болған 3 пен 13-тің ортасы ғой. А 3 пен 13-тің арасында қанша сан бар? 11 сан болады. Неге өйткені мен 3-тің өзін қоса аламын. Ашы, мен мысалы сандарды есептесем 4, 5, 6, 7, 8 деп кетіп қаламын. Вот. Ал 3-тің өзін алсам, онда 11 сан болады осының арасында. Вот. Немесе былай жазып отырсақ болады. Минус 6, потом минус 4, минус 2, 0, 2, 4, 6, 8, 10 деп. И сонда мыналарды мінекей мына саннан мына санға шейін санаймыз ғой. Қолмен.
келесіне кеттік. Арифметика прогрессияның 13-ші мүшесінің 3-ші мүшесінің бөлгендегі бөлінісі 3 дейді. 13-ші мүшесін 3-шіге бөлгендегі 3 шығады дейді. Ал 8-ші мүшесін 7-ші мүшесіне бөлгенде дейді. 8-ші мүшесін это 7-шіден бөлгенде бөлінісі 2. И қалдығы бар дейді. Қалдығы болса дейді, қасына қосуға жазасыздар ба? Өйткені, мысалы мен 53-ті 5-ге бөлсем, это 10-нан бересіздер. Значит, 53 деген это 5 көбейту 10 плюс қалдық қой былай. Хорошо? Сондай логикадан жазып тұрмын да мен. Хорошо? Қалдығы десе қасына қосып отырамыз. Окей. А1-ді идым тап дейді. Болды мында. Ең кішісі қандай? Так, ең кішісі бізде 3, значит, 3-пен ашайық бәрін. Так, олай болса келесінде бізде А3-пен ашып берейік бәрін онда. Хорошо? То есть А13 дегенді мен былай жазайын. А3 қосу 10-ды деп. А, и мына А3-ті былай пропорциямен лақтырып жасайық. Тең 3 А3 деп. Мынаны былай лақтырсам А3-ті. 2 А3 қалмай ма? Тең 10-дыға. А3 тең 10-ді 2-ге берем 5-ді. Мына жерде А8 деген это А3 плюс 4. А, 4 емес, 3-ке 4 болса 7 қалды. 5 да болады. А7 деген А3 қосу 4-ті. И бидік. А3 қосу 5-ті тең болады. 2 мен жақсын ашылайық. 2 А3. 4-тің 8-ді плюс 8. А3-ті былай лақтырсақ. Так, А3 плюс 8-ден 5-ті айтсақ 3-ді. Плюс 8 тең 0-ге. А3-ті орнына 5-ті қоя берем. 5-ті плюс 3-ті. 8-ді былай лақтырайын, минус 8. Сонда 8-ді тең минус 8-ге, д тең минус 1-ге. Хорошо. Д-ны таптық. Оппана. 13-ші мүшесін 3-ші мүшесін бөлгендегі бөлінісі 3. Ал 18... А, блин, 18-ші мүшеде жазылды екен ғой. 8-ші емес, 18-ші мүше екен. 7-ші мүшеге бөлгенде. Қатемнің бәрі. Мына жерлері ғана қате ғой. Мына жерлері ғана қате. 18 екен ғой. Жігіттер қыздар бұ чо. Е, прикол. Так. 18 деген это А3 плюс 15-ті ғой онда. 15-ті. Так, 2 А3-тен А3-ті жазсақ просто А3 қалады. 15-ті былай жіберсек минус 7-ді плюс 8 қалады. А3-тің орнына 5-ті қояйын. 5-ді минус 7-ді тең 8 бағытырам. Минус 8-ге. Минус 2-ді тең минус 8-ге. 8-ді көрсек 4-неке. Ді тең 4-неке шықты. Ді-на кеп мұнда олаймыз. Сонда 5-4-нің бізде 20 болады. Тең 20. Значит, А3 тең 20-ға. Ой-ой-ой. 5 көрді, 2 көрді, 20 дежа жұрнымды. 4. 20. А3. Маған бірақ абырт тап деп тұрды ол. А1 деген, это А3 алу 2-ді ғо. Значит, 20 азайту 2 деймді, дының орнына 4 қоям. 12 болады, шықты. 16, так. А2 плюс А4 тең 16 дейді. А1 мен дың тап тек. Давайте бәрін А1 арқылашамыз онда. А2 деген, ол бізде А1 плюс Д, А2 деген. А4 деген, это А1 плюс 3-дыға тең. Тең 16. А1 дейм, ал А5 деген дала ашам. Это А1 плюс 4-ті. Тең 28. Осылай. Хорошо. Үстінде А1-ге А1-ді осысақ, это 2 А1 болады. Дыға үшін осысақ, 4-ді болады. Тең 16-ға. Адайте осынан 2-ке бөліпсеқ бәрін. 2-ке бөліпсеқ, мына жерден жүйе емес. Бөлек бір тенде шабатым деп ойлаңыздар. А1 қосу 2-ді тең 8-ге. А1 қосу 2-ді деген. Ну ладно, осыны А1 табасақ та. 8 минус 2-ді. Мында А1-дің орнына 8 минус 2-ді қоям. Мында А1-дің орнына 8 минус 2-ді. Плюс 4-ді.
тең 28 деген. 8 алу 2 ді. Так. 8, так, минус 2 ді, плюс 4 ді. Ол плюс 2 ді береді. Типа, а минус б. А плюс б ол ма? Онда а квадрат минус б квадрат демей ма? 8-дің квадраты 64, минус 2-дің квадраты 4d квадрат береді бұл. Сонда 4d квадрат. 4-тен 8 атсақ 6, 5-тен 3, 36. D квадрат тең 9-ға, d тең плюс минус 3-ке. Видите, мінеке, d плюс 3 и d минус 3. Сонда кеп мында ойам ол, плюс 3-ті ойақ бірінші. 2 көйт 3, 6, 2 қалат мінеке, плюс 3-ті ойғанда 2 нет. Енді минус 3-ті берек. Кім минус 3-ке көйтем. Мынау мен мынау плюс 6 болды ғой қазір былай. 14. Вот 14. Осы сандармен бірге арифметика проекция құрайтын 8 және 26 сандардың арасында 5 сан қойып шығыңыз дейді. 8 және 26-ның арасында 5 сан тұру керек. Вот. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Значит, мынау қараңыздар, мынау А1 болса, А2 мынау, мынау А3, мынау А4, мынау А5, мынау А6. Значит, мынау А7 деген сөз ол былай. Значит, А1 тең 8, А7 тең 26 деп теңдеу құрып аламыз да ұрып кетемейміз бе? А7-ні через А1 ашып. А1 плюс 6-ды тең 26. А1-дің орнына 8-ді қоям. 6-ды тең 26. 6-ды тең болады 16-ға. А нет? 18-ге. Ді тең болады 3-ге. Значит, 8-ге что осас? 11, 14, 3-ті қоса береміз 17, 20, 23. Вот, жауапталдық. Мүшелердің арасында минус 0,8 саны кездесе ма дейді. Значит, какой-то бір мүшесі минус 0,8-де тең ба дегенді тексересіз. Мына 9-да 2 да А1 болып тұр. Ал дыны қалай табам? Дыны табу үшін А2-ден А1-ді азайту керек. То есть, оң жақта тұрғанына 8-де 7-ден азайту керек 9-да 2-ні. Сонда минус 0,5 қалады. Вот, значит, на АН-ге тексерсам, это А1 қосу N минус 1-ді ғо. Егер қазір N бүтін, а, то есть, натурал сан болып шықса, онда болады. Натурал сан болмаса, онда болмайды. А1-дің орнына 9-ді 2 қоямыз. N минус 1. Дының орнына минус 0,5 қоям. Значит, на алдындағы плюс дегенді минус қып жасысық болады, бүйтіп. Минус 0,5. Минус 0,8. Сонда қараңыздар, мынаны оң жаққа лақтырайық. 0,5, n минус 1 болады. Минус 0,8-ді бері әкелейік. Сонда 9-ды 2-ге 0,8-ді ұсақ 10 болады. N минус 1 тең болады. 10-ды 0,5-ге бөлеміз 20. N тең 21. То есть, видите, натурал сан шықты. Значит, сондай мүшесі бола алады. Егер мында 6 жары, минус 2-ді жары, 2,5, минус 1, там 0 деген андай натурал емес сан болса, онда ол болмайды. Ашу? S-пен ашамыз бәрін. S2 деген не ол? S2 деген 2A1 плюс, вообще, Sn деген сөз. 2A1 қосу n минус 1-ді емес па былай? Мен мұнда n-нің орнына 2 қойып жатырмын ғой мінекей. 2-ден 1-ді алсам мұнда 1 қалмай ма? 1-ді бөлу 2 көбейту 2. S4 дегенді тоже ашам. 2A1 плюс 3-ді деймін. Бөлу 2 көбейту 4 деймін. Плюс А2 дегенде А1 плюс Д дейміз, тең 14-ке. А2 дегенде А1 плюс Д дейді. Вот, енді 2 мен 2-ні кетіреміз. 2 мен 4-ті кетірем, мұнда 2 қалады. Мұнда тәп бірінші теңдеу. Екінші теңдеу. С3 дегеніміз 2А1 плюс 2Д бөлі 2 көбейті 3. Қосылған А3 деген, әті А1 қосу 2Д, тең 17. Сонда, мына бірінші теңдеу жазайық. 2А1 қосуды. Мына 2-мен жақшаны ашамыз бейді. 4А1. 2 үшін бай 6 болады. Минус 6D. Плюс А1 плюс Д. Тең 14-ке. Так. 2А1-ге А1-ді ұстақ 3А1. Одан 4А1-ді азайтсақ. Минус А1 қалады. Так. Плюс Д минус 6D. 5, мұнан мен 4. Минус 4-ді тең 14-ке. Ашы. А1-ді тапсақ, минус 14, минус Д болады, 14-ді болады. А1-ді тау алдық. Сонан кеп, мұна астына тұрған А1-ге қоямын. Мұна жерден бәріне 2-ні қысап тұсық болды. Үстінен 2-ні шарымды қысап тұсан деп ойраңыздар. Ашы.
сонда мен қазір мына астындағы теңдеуге қойып жатырмын. Мінекей мына теңдеуге қазір жазалым. А бір плюс д, осыны үшке көбейтеміз, плюс а бір плюс екі д тең 17-ге. Үшпен жасқаншам, үш а бір плюс үш д плюс а бір плюс екі д тең 17-ге. Так, үш а бірге а бірді ұссақ 4 а бір, үшке екіні ұссақ 5 д тең 17-ге. А бірдің орнына минус 14 бөлінгеннен қоямыз бар. Минус 14, минус 4 д-ны қоямын. Плюс 5 д тең 17-ге. 4, 4-тің 16, 26, 16 д плюс 17-ге 11 д тең болады. Минус 26, 66, 73-ге д тең минус 73 бөлінген 11-ге. А, д-ны таптық әрең дегенде. Д-ны таптық, енді д-ына келіп мында ой керек қой. Ё-май. Минус 14, минус 4. И д-ның орнына минус 73 бөлінген 11. Минус пен минус плюс бола ма жара? Сонда минус 14 плюс 4 көбейту 73 бөлу 11 ғой. Ана 11-ді берейік. Мен 14-ті 11-ге өтейін мен қазір. 14 көбейту 11. 154 дейді. Сонда минус 154 плюс 4 үшін 12, 4 жеті 28, 29, 292 бөлі 11. Так, 2-ден 4 азайсақ 8, 8 емес азайсақ 3, 138 бөлі 11. Бұл шықты я жауаппен. 20-шы есеп. Прогрессия берілген А1 көбейту Д-ны тап дейді. Значит, маған бәрін через А1 арқылы ашу керек. Так, 10 деймін да, А5 дегенді А1 плюс 4 деп ашсақ болады. Болады. Тең нөлге. С4 деген қалай ол? 2А1 плюс 3D бөлі 2 көбейтілген 4. Тең 14-ке. Мында 4 пен 2 қыстырсам 2, 2 мен 14-ті қыстырсам 7 алады. Сонда 2А1 плюс 3D тең 7-ге ғой. Үстінен шығайық енді. 5А1 плюс 10 мен жақшаншам 10А1 14-ке өтем 40D тең 0-ге. 5А-ға 10-аны қоссақ 15А1 тең болады. 40-ты былай лақтырсам минус 40D 5-ге бөліп тастасақ болады. 3А1 тең минус 8D-ға. Вот. Үш а бір. Давайте мынаны екіге өйтейін. Мынаны общий екіге өйтейін. Просто мен қазір тапсам, қазір бөлшек болып қалады да. 6А1 тең 2, 8-ің 16 болады. А мынаны үшке көбейтемін нәтижеде. 6А1 плюс 18-ді 21. Вот видите, 6А1-дің орнына минус 16-ды қоямын қазір. Минус 16-ды плюс 18-ді тең 21. 2D тең 21. D тең 21 бөлі 2-ге. Соны алып мында қоямын. Ана 3А1 деген теңдеуді қояйық үстіндегісіне. Үстіндегісіне қоямын. 3А1 минус 8. D-ның орнына 21 бөлі 2. 4. Сонда 3А1 тең минус 4. 84. А1 тең минус 84 бөлінген 3-ге. Екеуін көбейту керек қой маған а көбейту дыны. Минус 84 бөлі 3-ті көбейтеміз 21 бөлінген 2-ге. 3 пен 21 мында 7. Мына мен мынаны қысқартамын да мында. Сексен төртті так 42. Бұл 42-ні 7-ге өйтсек келмей қалады ма? Сонда мен бір жерден қате жаздым. Д-ның орнына 21. 21. Что-то мен дұрыс жазсам ба оны? Д-ны алып 21 бөлек ғой. Соны алып мына жерге қою керек мен д-ның орнына. 84 деп жазып жіберіппін ғой мына жерін. Қате ғой мына. Бәсе. Минус 8 деймін де д-ның орнына 21 бөлінген 2 деп жазу керек. 4. А, мынау қысқарған екен ғой. 21 мен 2. 4.
Минус 84 бөлінген 3. Так, мен бір жағын қате жаздым. Әзейін қазір қатемді. Он бес, екеуінде беске бөлдім. Үш а бір тең минус сегізді. Екеу еттім алты а бір. Екі сегіздің он алтыды. Екі а бірді үшке өттік. Әй, үшті үшке өйтсек. Он сегіз емес, тоғыз ғой. Йо-май, ақжол. Ты чё, йо-май. Шашатын просто уже қаншама. Есеп тоқтамай. Так, үш үшің менде тоғыз ғой мына жер. Тоғыз. Минус он алты тоғыз қанша? Минус жеті бол ма сонда? Д тең минус үш болады. Сол минус үшті алдым екен мына жердегі д-ның орнын қоямын енді. Үш а бір тең минус сегіз көбейту минус үш. Плюс болады да, иә? Үш пен үшті қосарып тастаймын ғой. А бір тең сегіз болады. Вот а бірдің орны сегіз, д-ның орны минус үш. Минус 24 болды. 21-ші есеп. Бір демалайық кішкене. Так, бұл жерде не істейміз? Ашық. Кеттік. S5 дейді. S5 деген 2A1 плюс 4D. 5-тен 1 ыдыстаймын ғой. Бөлек өйту 5. S2 деген 2A1 плюс D. A5 деген А1 плюс 4-ді ғой, но минус қояйын, өйткені А5-тен ала минус тұр ғой по идее. Так, былай енді С4 деген 2А1 плюс 3-д бөлі 2 көбейту 4. А7 деген это А1 плюс 6-ды тең 0-1-ге. 4 пен 2 қысқарса 2 қалмай ма мында? Жақсы шығар 2 мен. Так, 2-2-нің 4А1 плюс 2-3-ің 6-ды. Плюс а1 плюс 6-ды. Мына екінші теңдеуді шығарып жатырмын да. Тең 0-1-ге. 10. А, ойбай. А1 ғой. 4-ті а1-ге а1 досақ. 5 а1. 5 а1. Плюс 6 екінің 12. Да тең 0-1-ге. Өстіп қалсын бұл пока. Енді екінші үстіңгісін шығарайық. Үстіңгісінде, видите, мында бөлі 2-сі бар да. Көбейтейік 2-ге бәрін. Сонда мына астында 2 кетіп қалады да. 5-пен жақсы ашамын. 2 5-ің 10 а1, 4 5-ің 20 д. Так, 2 мен жақшан ашам, астында кетіп қалды. 2 2-нің 4 а1, минус 2 д, минус а1, минус 4 д, тең 0 2. 10 а1-ден 4 а1 жазсақ 6, 6-дан 1 жазсақ 5 а1. О. 20 д-дан 2 д-ны жазсақ, мен что-то мынаны 2 өйтпеппін ғой. 2 өйту керек қой тоже мында. 2, 2, 4, 0, 8 болады. Мен что-то мына А1, Д дегенде 2 өйтпей алыппын ғой. Бәсе что-то. Онда қараңыздар, 10 А1-ден 4 А1-ді азайтамын, это 6, 6-тан 4 тастаймын, 2 азайтамын, еще 4. 4 А1. Потом 20-ға 2-ден азайтамын 8, 18, 18 азайтсақ, минус 10-ды. А, ой, плюс 10-ды. Тең болады 0 2-ге. Сонан кейін мына жерде 4 А1 плюс 10-ды тең 0 2-ге. Екеуін бір-бірін азайтып көрсек болады негізі. Сонда А1 плюс 2-д тең минус 0 1-ге. Хорошо. Осы жерден давайте А1-ді тауып көрейік. Минус 0 1, минус 2-д. Лапын жей қойсақ кеттік. 4. А1-дің орнына минус 0 1. Қайда, минус 0 1, минус 2-д деп жазу керек. Минус 2-д. Плюс 10-ды тең 0 2-ге. 4-мен жақшан ашамыз. Минус 0 4. 8. Плюс 10-ды тең 0 2-ге. 0 2-ге. Так, 2-ді тең болады 2 бүтін 4-ге. 0 2-ге 0 4-ді қоссақ 0 6 ғой. Мен что-то қуып отырмын. 0 2-ге 0 4-ді қоссақ 0 6. Да тең 0 3-ге. 0 3-ге кеп қоямыз. Минус 0 1. Минус 2 көбейту 0 3. Сонда минус 0 1 минус 2 үшін 6 0 6 0 7 болды.
значит мында а бірдің орнына минус нөл жеті қоямын, азайтамын, д-ның орнына нөл үш, сонда минус бір, все шықты. Өспелі арифметика прогрессияның а үш және а алты көбейтіндісі 406-ға, ал а тоғыз және а төртті дейді. Көрейік, а үш көбейту а алты тең болады 406-ға. Так, помните жаңа бөлімді қалдық дегенде а тоғыз деген это а төртті екіге көбейтіп еще қалдықты қосқандағыға тең дейді. Вот мында ең кішкентай қанша, а үш па? А үш арқылы ашайық бәрін. А алты деген это а үш плюс үш д тең 406-ға. А тоғыз деген это а үш плюс алты д, а төрт деген а үш плюс д. Осыны екіге бөлемін. Сонда а үш плюс алты д тең екі а үш, қосу екі д ғой. Сонда а үшті былай лақтырсақ а үш тең болады екі д-ны былай лақтырамын төрт д минус алтыға. А үшті орнына соны қояйын, кеттік. Төрт д минус алты, төрт д минус алты, мында тоже төрт д минус алты плюс үш д тең 406. Төрт д минус алты, так төрт д-ға үштіні қоссақ жеті д минус алты. Енді жақсы ашамыз. Төрт жеті қанша? 28 д квадрат. Алты төртін 24 д, алты жетінің 42 д плюс 36 тең 406. 28 д квадрат минус 62 66 д минус мынау 370 болады. Екіге қысқарды негізі бәрі. 14 д квадрат екіге қысқартсақ 33 д, екіге қысқартсақ 185. Мәссаған. Фотомаспен шығару керек қой, маған дискриминантпен вообще еріп отырмын ғой. Фотикпен шығару керек қой, негізі дискриминантпен шығаруға болады. Фотик, фотикқа салақты, фотомасқа не үшін ойлап тапты? Түсірейік та бүйтіп д тең бес. Иә, біреуі минус екен, біреуі бес екен. Но минусты алмаймын, д тең бес дегенді аламын ғой. Аша сол бесті алып мында қоямын. Төрт бес минус алты, төрт бесін жиырма, жиырмадан алтыны алсақ бізде қанша? Жиырмадан алтыны азайтсақ 14. Бірақ бізге енді а бірді сұрап тұр ғой. А бір деген а үш минус екі д деймін ғой. А үшті жаңа таптық, 14. 14 минус екі көбейту бес, екі бесің он, 14-тен онды алсақ төрт, төрт пен бес шықты. Арифметика прогрессияның бірінші және екінші мүшелерінің қосындысы, алғашқы үш мүшелерінің қосындысының дейді, қосындысының 60%-ын құрайды. А1 плюс А2, то есть алғашқы екі мүшесі деген С2 ғой, сөйтіп жазсаң давайте. Бірінші екінші де С2, үш алғашқы үш мүшесінің соның 60%-ын құрайды дейді. Вот үшінші мүшесі 12-ге тең дейді. А3 тең 12. Болды, С2-ні ашамын. 2А1 плюс Д ғой, бөлі 2 көбейту 2. С3 деген 2А1 плюс 2Д, бөлі 2 көбейту 3 көбейту еще нөл алты, 60%. Мында 2-ні 2-ні кетіреміз. Мында үстінен 2-ні шығарып астындағымен қысатын деп ойлаңыздар. Сонда 2А1 плюс Д тең болады. 3-пен жақшыны ашамын. 3А1 плюс 3. А, 3-ті 0-6-қа көбейтіп алайын да сразу. 6 үшін қанша? 18 ғой, 1 де 8. 1 де 8 А1 плюс 1 де 8 дейм. 1 де 8 А1, 1 де 8 Д. Мынаны былай лақтырсақ 2А1, 02 А1 тең болады. Мынаны былай лақтырамын 08 Д-ға. 02-ге бөлсек А1 тең 4 Д болады. А1 тең 4 Д екен. А3-ті ашсақ болады. А1 плюс 2 Д депші. Значит, А1-дің орнына 4 Д-ні қойсам болады. 6 Д тең 12-ге, Д тең 12-ні алып беремін 2-ге. 2-ні әкеліп қойсам 4 көбейту 2 ол 8 болды. Бірінші мүшесі 8. Осылмен бірге арифметикалық прогрессия құрайтындай бір, бірде үш сандардың арасында 5 санды қойып шығарыңыздар дейді. Бір мен бірде үштің арасында 5 сан болу керек. Бағана шығардық қой. Мынау онда жетінші мүше болады, помните?
схемада 5 сан бар. Но А1, но А2, А3, А4, А5, А6. Сонда қараңыздар. 1, 2, 3, 4, 5. А7 тең 1 де 3, А1 тең 1 дейсіздер. Сонда мен А7-ні ашсам, это А1 қосу 6 дейміз емес па? 1 де 7 емес, ойбай. 1 де 3. Какой 1 де 7? 1 де 3. А1-дің орнына 1 қоямын. 1 қосу 6-ды тең 1 де 3-ке. 6-ды тең 0 3-ке. 0,05-ке. Видите, мінекей 1-ге 0,05-ті қосасыздар. Мінекей мынандай. Оған 0,05-ті қосасыздар. Мынандай. Келесі. N қаншаға тең дейді. Бірінші алғаш екеуіне жүре жасаймыз. А2-ні мен А1 қосуды деп ашам. А3 дегенді А1 қосу 2-ді деп ашам, тең 30-ға. А6 дегенді А1 қосу 5-ді десек болады. А4 дегенді А1 қосу 3-ді, бірақ минус қояйын енді. Екен 4-тің алдында минус, А4-тің алдында минус тұр ғой. Сонда 2-ді тең минус 4-ге, 4-ді 2 өлсек 2. Так, А1, А1, А1. 3 А1 болады. Так, Д 2-ді. 3-ді болады. 3 А1. 3-ті енді D-нің орнына минус 2-ні қойсақ минус 6 болмай ма? 3 А1 тең 36, А1 тең 12. Енді мына АН-ды, АН-ды дегенді ашып тастасақ болады ғой. Это А1 қосылған N минус 1-ді деп. Сол минус 10-ға тең. Енді А1-дің орнына 12 қоямын. D-нің орнына минус 2 қоямын болады. Сонда 2 n минус 1 тең болады 22-ке, n минус 1 тең болады 11-ге, n тең 12-ке. Болды шықты. Ортақ мүшелері болып табыла ала ма дейді. Екеуіне де дейді. Онда оның әрбір прогрессияда нөмірін көрсетіңіз дейді. Көрейік, тексеру керек просто каждыны. Мынаны А1 деп ойлаймыз. А2, видите? Какой-то бір АН, это 299-а тең. АН деген это А1 қосылған N минус 1 дейміз ба? 299. А1-дің орнына бірінші мүше 5 болып тұр ғой енді. АН-ды 5 пен 8-дің арасында разница қанша? 3 қой. Айырымы 3. 299. 3 N минус 1 тең 294. N минус 1 тең 199, 98, N тең 99. Дейді, мекен біріншісінде 99 екен. Екіншісі тоже AN дейсіздерді 299, бірақ оны уже мынау бойынша ашатын боламыз. Қашу, мекен A1-дің орнына 3-ті қоямын мен. 3 пен 7-нің арасында 4 қой разница, значит, айырымы 4. 4, N минус 1, тең 99. Ай, ой. 299-дан 3-ті азайту керек қой. 299-дан 3-ті азайту керек. 296. Ол 74. N тең 75. Иә, болады. Видите, екеуінде де натурал сан шықты. Хотя біреуінде натурал сан шықпаса, онда болмайды. 227 саны. Көрсек. 227 тең. Жаңадай. А1 қосу N минус 1 дейміз. Значит, 227 тең 5 қосылған. Екеуінің разницасында 3 қой енді. Плюс 3-ті қосқан ғой. 3, потом n минус 1. 3, n минус 1. 222. 74. N тең 75. Болады екен. Енді 227-ні мына оң жақтағы қоямыз. А1-дің орнына 3 қосу n минус 1. И D-нің орнына мында 4 қосылып тұр ғой. 4-ті қоямын. 4 n минус 1 тең болады 224-ке. N минус 1 тең болады 56-ға. N тең 57-ге. Болды, екеуі де натуралсаң, значит болады. Вот. Келесі есепті де бір көрейік. Так. Бірінші теріс мүшесін анықтаңыз. Какой-то бір АН теріс десек, кіші нөлден дейміз ғой. АН деген ол А1 қосылған N минус 1 дейміз ба? Сол кіші нөлден.
значит мына а бір деген мынау ғой енді жеті бір он екі ал д дегеніміз мына оң жақтағыдан нөл елу бестен азайту керек жеті бір он екіні то есть мынау елу бес бөлінген жүз ғой енді азайтамыз жеті бір он екіні екеуін де екіге қысқартсақ болады ой беске қысқартсақ он бір бөлінген жиырма азайту жеті бөлу он екі ойбай жеті бөлу он екі енді жиырма мен он екіде алпыс қой үш беремін бес беремін ғой сонда отыз үш бес жеті отыз бес бөлінген алпыс минус екі бөлу алпыс или бір бөлінген отыз минус бір бөлу отыз болады ғой мында кіші нөлден сонда бір бөлу отыз n минус бір деймін да мынаны оңға лақтырдым деп ойлаңыздар иә үлкен жеті бөлу он екіден он екі мен отыз қысқарды екіге он бес мынаны екіге бөлсек алты а нет он екі емес вообще алтыға қысқартса болады екен ғой сразу да кеттік алтыға бөліп тастайық та тағы бөліп отырамыз оны он екіні алтыға қысқартсақ мында екі отызды алтыға қысқартсақ мында бес и мына бес тұрады да жетіге өтіледі ғой отыз бес бөлінген екі отыз бесті екіге бөлсек қанша негізі он жеті жарым минус бір онға барады плюс бір болады n үлкен он сегіз бүтін оннан бес значит он сегіз жарымнан үлкен қандай сан бар натуралы сан бар он тоғыз значит он тоғызыншы мүшесі бірінші теріс саны ғой а бірдің орнына мынаны қоямын плюс он сегізді ғой д-ның орнына минус мынаны қоямын минус бір бөлінген отыз деймін екеуі де екіге қысқарды тоғыз мында он бес он екі мен он бестің ортақ бөлімі алпыс қой он екіге бес беремін мынаған төрт беремін бес жеті отыз бес азайту төрт тоғыз отыз алты сонда бір бөлінген алпыс қалды ғой вот эншы мүшесінің формасын құрыңыз дейді давайте екеуінің арасынан д-ны табсақ болады а он тоғыз тең минус қырық бес а он тоғыз дегенде а тоғыз плюс он д десек болады ғой а тоғыздың орнына минус отыз плюс он д тең минус қырық бес он д тең минус он бес д тең минус бір жарым хорошо енді аянды табу үшін маған а бірді ашқан ғой бұлар а тоғыз дегенде а бір плюс сегіз д деп ашып алайық осынан а бірді табайық минус сегізді значит а бір тең минус отыз азайту сегіз деймін да д-ның орнына минус бір жарымды қоямын ол плюс болады да бір жарымға айналады он екі мынадан он екіні қысық минус он сегіз вот сөйтіп жазамыз кеттік а н тең а бір қосылған н минус бір и д емес па сол а бірдің орнына мына минус он сегізді қоямыз минус он сегіз мына д-ның орнына минус бір жарымды қойған и н минус бір арифметик прогрессияда а жетіні тап дейді а жеті деген а бір қосылған алты д емес па минус түбір асты екі а бірдің орнына вот қосу алты деймін да д-ның орнына бір плюс түбір асты екіні қоямын вот минус түбір асты екі плюс алты плюс алты түбір асты екі алты түбір асты екіден түбір асты екіні азайтсақ бес түбір асты екі плюс алты все жауап шықты осымен аяқталған екен келесі сабаққа кеттік ағайын